Қарағанды облысындағы бірнеше кәсіпорын импортты алмастыратын отандық өнім шығара бастады. Олардың барлығы Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Жаңа жобалар көбейгендіктен өткен жылы экономикалық аймақтың аумағын кеңейтуге тура келген. Өндіріс ошақтарының жұмысын өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы да көріп қайтты. Судай жаңа мына өндірістік желі жақында ғана Тайваньнан жеткізілген. Қазір мамандар қондырғыларды орнатып жатыр. Келешекте бұл жерде полимер плиталар өндіріледі. Сейчас Казахстан нарастил необходимость в таком продукте. Қазақстанда бұл өнімге деген сұраныс жыл сайын артып келеді. Бұған дейін аз көлемде сырттан тасып келдік. Енді тапсырыс ұлғайған соң импортты алмастыратын отандық өнім шығаруға бел будық. Бұл полимер плиталары мұнай химия өнеркәсібінде кеңінен қолданылады. Құбырды жөндеуге, ескі турбиналарды қалпына келтіруге таптырмайтын өнім. Кәсіпорын Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында орналасқан. Қазір мұнда жаңа желіден бөлек геомембраналар өндірісі іске қосылды. Геомембрана өндірістік қалдықтарды сақтайтын қоймалар салғанда қолданылады. Қоршаған ортаны қорғауға өте қолайлы өнім. Жаңа кәсіпорындарға шикізат пен қондырғылар шет мемлекеттерден жеткізілсе, өнімнің құрамын отандық ғалымдар ойлап тапқан. Сапасы импорттық тауарлардан еш кем емес дейді мамандар. Сондықтан болар, тау-кен өнеркәсібіндегі диірмендерге арналып жасалған мына қосалқы бөлшектерге қазір сұраныс артыпты. Көлемі біз жаңағы бір айда екі комплекттен шығарып отырмыз. Енді болашақта жаңағы екіден бастап 10 комплектке дейін шығаруға біздің мүмкіншілігіміз бар. Оған жаңағыдай заполнительный оборудование алып отырмыз. Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында қазір 9 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Тағы 12 жоба жүзеге асып жатыр. Тартылған инвестиция көлемі 100 миллиард теңгеден асқан. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зулпухар, хабар, Қарағанды облысынан.